Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі 5-ші дәрісіміздің тақырыбы санау жүйесі деп аталады. Соның ішінде сандық ақпаратты көрсету түрлеріне тоқталамыз. Дәрістің жоспарына тоқталатын болсақ, ақпаратты өрнектеу үшін санау жүйесін қалай таңдау жасаймыз? Позициялық емес санау жүйесі, позициялық санау жүйесі, сонымен қатар ондық, екілік, сегіздік, 16-лық санау жүйелеріне тоқталып өтеміз. Ақпаратты өрнеу үшін санау жүйесін таңдау. Яғни, ақпарат EVM-ге қатысты сыртқы дүниеде үздіксіз, немесе дискретті түрде өрнектеледі. Электронды есептеуіш машина ішінде ақпарат арқашанда белгілі бір санау жүйелеріндегі сандар түрінде өрнектеледі. Өздеріңіз білесіздер, кез келген ақпаратты енгізген кезде ол кодталып белгілі бір жүйе түрінде өрнектеледі. Сандық ақпаратты санау жүйелерін таңдау туралы сұрақ, жеке құрылғылардың алгоритмдердің қызметін жобалаудың, сондай ақ автоматтың техникалық сипаттамаларын есептеудің маңызды сұрақтарының бірі болып табылады. Санау жүйелері сандық цифрлық таңбалар мен символдар мен жазудың тәсілдері мен ережелерінің жиынтығы. Бізге кеңінен таныс санау жүйесі ондық санау жүйесі болып табылады. Ондық санау жүйесіміз математикада, барлық білімнің ғылым саласының бәрінде қолданамыз. Ол 0-ден басталып 9-ден аяқталады. То есть 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 цифрларынан тұрады. Сандарды цифрлы таңбалармен жазудың көптеген түрі бар. Практикалық қолдануға арналған кез келген санау жүйесі төмендегілерді қамтамасыз етуі тиіс. Біріншіден ол шамалардың қарастырылып отырған аралығында кез келген санды өрнектеу мүмкіндігіне мән береміз. Өрнектеудің жалғыздығы сандарға амал қолданудың қарапайымдылығы. То есть практикада қолданыста оның қарапайымдылығы бізге тиімді болып келеді. Санау жүйесі сандарды жазуға арналған ережелер мен арифметикалық операциялардың орындау мүмкіндігін беретін арнайы сандар жиыны. Яғни, санау жүйесі сонымен қатар екіге бөлінеді. Ол позициялық санау жүйесі және позициялық емес санау жүйесі. Позициялық емес жүйеде сандардың мәні оның тұрған орнына байланысты болмайды. Мысал ретінде латын алфавитін пайдаланып жазылатын рим сандарын айтуға болады. Сіздер білесіз, С дегеніміз 100, L дегеніміз 50, мына X дегеніміз 10, V дегеніміз 5, ал 1, 1 деген таяқшыл 1-ге сәйкес келеді. Сонда, мынарада қарап отырсаңыз, қанша сан шығады? 100 плюс 100 плюс 50 қосылған 10 плюс 5 және 2, 200-де 67. Позициялық санау жүйесінде әр санның мәні оның тұрған орнына сәйкес. Мысалы, 777.1 сандағы алғашқы бірінші 7 саны 100-дікті білдіреді, екінші 7 саны 10-дікті білдіреді, үшінші 7 саны 1-дікті. Ал соңғысы 1-дің 10-ның 7-ден бөлігін көрсетеді. Бөлшекті мектеп курсында сіздер өттіңдер, 10 бөлшекке бөлсе, соның 7 бөлігін алып тұр. Кез келген позициялық жүйе өз негізі арқылы ерекшеленеді. Олар екілік, сегіздік, ондық, 16-лық санау жүйелері. Әр санау жүйесінде негізі қусандарының жазылуын келесі өрнек арқылы көрсетуге болады. Жалпы түрдегі жазуына формуланы жазып аламыз. Санау жүйелерінің арасында сәйкестік кестесі практикалық жұмыстарды орындау барысында біз көбіне кесте, сонымен қатар Excel-дің мүмкіндігін, калькулятордың мүмкіндігін математикалық тұрғыда орындаймыз. Мысалы, ондық санау жүйесінде 0 екілікте де 0, 8-дікте де 0, 16-лықта да ол 0. Сіздер білесіздер, 16-лық жүйе 0-ден басталады, 9-бен аяқталады, қараңыз. Ондық санау жүйесінде 10, ол 16-лық санау жүйесінде не болады? A әрпі. 11 V, 12 C, 13 D және тағы басқа.
Ен басқа жүйеге ауыстыру үшін қандай жүйеге сүйенеміз? Кестелді де пайдалануға болады, бұрыштап бөлу әдісін де пайдалануға болады. Ондық жүйедегі сандарды басқа жүйеге аудару үшін ондық жүйе естеріңізде болсын. Бүтін бөлігін аударылатын жүйенің негізіне 0 қалды қалғанша сатылап бөліп, ал бөлшек бөлігін осы негізге көбейтіп, әрбір көбейтіден кейін оның бүтін бөлігін көрсетілген дәлдікке дейін айырып отырады. Мысалы, 75 ондық жүйедегіні біз екілік жүйеге аударған кезде біз емне мынадай сан алынып, бұрыштап жаңағы ережеге сәйкес екіге бөліп отырамыз. Так, келесі ол қалдық бір болады. 37 екіге бөлем, 18 қалдық 1, екіге бөлем, 9-дан берем, қалдық 0, 4-тен берем, 8 қалдық 1, екіге бөлем, 0, 2-ні екіге бөлген кезде 1-ден береміз. Жазу мына арттан жүреді, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 2 негізінде. Келесі жидай сол 75 санын. Ондық жүйеде біз 8-дік жүйеге аударамыз. 75-8-ге бөлем, 9-дан берем. 72 қалдық 3, 1-ден берем, қалдық 1. Сонда 113 8-дік жүйеде болады. Енді 75 осы 10-дік жүйедегі санды 16-лыққа аударып көрейік. 16-ға бөлем, 4-ден берем, қалдық 11, яғни 4. Ал 16-лық жүйеде біз 11 деп жазбаймыз. 16-лық санау жүйесінде 0-ден 9-ға дейін, ал 10, 11 дегендерде латын әріптері қолданылады. Сондықтан да не болады? 4V 16-лық жүйеде. Екілік сандарды ондық сандарға айналдыру, олардың әрбір разряды 0 немесе 1 немесе 0 сан тұрған орнына байланысты. Екінің дәрежелеріне 1, 2, 4, 8, 16 тағы басқа көбейтіп, шыққан сандарды қосу арқылы жүргізіледі. Мысалы, 1012, екілік негізде біз білеміз, бұл жерде бүтін сан қалдық жоқ, сондықтан да мына жекесіне солдан 10-ға қарай жазамыз, 0-ші, 1-ші, 2-ші, 3-ші дәреже деп. 1 көбейтілген 2-нің 1 дәрежесі, келесі санымыз 0 ғой, 0 көбейтілген 2-нің 2 дәрежесі, плюс 1 көбейтілген 2-нің 1 дәрежесі, нәтижесінде не болады? 11, 10-дық жүйеде. Кез келген санды 0-ге көбейтсек не болады? 0-ге тең болады. 8-дік, 16-лық санау жүйелеріндегі сандарды 10-дық санау жүйесіне аудару үшін, санның разрядтарын оның тұрған орнына байланысты дәрежелер арқылы көрсетілген негізге көбейтіп, шыққан сандарға арифметикалық қосу амалын қолдану арқылы жүргізіледі. Мысалы, FD9 16-лық жүйеде, бұл жерде қалдық бар, бүтін 8 деп тұр, иә? 0-ші, 1-ші, 2-ші деп не істейміз, сонда F дегеніміз 15 кетен ғой. Сәйкес кестесін манамы көрсеткен болатырмыз. Сонда 15 көбейтілген 16-ның 2 дәрежесі дейміз бізде 13. 13 көбейтілген 16-ның 1 дәрежесі, 9 көбейтілген 16-ның 0 дәрежесі, кез келген санның 0 дәрежесіне кетен 1-ге тең. Сонда нәтижесінде бізде шығады екен 4057,5 10-дық жүйеде. Екілік санау жүйесіндегі сандармен орындалатын арифметикалық амалдарға қосылайық. Бұны сіздер жатқа білулеріңіз керек. Себебі практикалық сабақта біз бұны қолданамыз. 0 қосылған 0, 0, 0 қосылған 1, 1, 1 қосылған 0, 1 ол 10-дық жүйеде бізде солай еді. Сосын математикада бізде 1 қосылған 1, 2 болса, мұнда 10 болады. Себебі екілік санау жүйесі неден тұрады? Тек 0 мен бірден ғана тұрады. Сол сияқты алу кестесі, көбейту, қосуға мысал келтіріліп тұр, алуға мысал келтіріліп тұр, жаңағы ойдағыдай математикалық тұрғыда біз қалай бөлдік, дәл солай қолданамыз. 8-дік 16-лық санау жүйелеріндегі сандармен орындалатын арифметикалық амалдар алдыңғы екілік жүйедегі тәрізді. Мысалы, қазір мен басып шығайын ақ. Мынарда қарап отырсаңыздар, 215,4 қосылған 73,6.
Түркия алтыны қосам неше болады? 10 болады. Біз 8 жүйеде қосып отырып па? Оны қалай өрнекте болады? 8 қосылған 2. Сонда не болады амнарада? 2 болады. 5 қосылған 3 қанша? Қосу 1. 9, я? Оны не істейміз? 8 плюс 1. 1 арқылы жазасыздар. Келесі. 1 қосылған 7 плюс 1. 9. 8 плюс 1. На 1 аласындар. На 2 қосылған 1 не болады? 3 болады. Манағы алдыңғы мысалға, мысал тәріздес орындалады. Сонымен қатар, осы тақырыпты бекіту ретінде тест сұрақтары беріліп отыр. Ол практикада модуль жүйесінде де беріледі. Назарларыңызға рахмет.